Елімізде қызылшаға қатысты жағдай әлде тұрақсыз. Өткен тәулікте республика бойынша 230 баладан инфекция анықталған. Бұл туралы бүгін Алматы қаласына жұмыс сапарымен келген денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният айтты. Одан өзге тағы қандай маңызды ақпарат айтылды. Жаңа ғана брифингтен шыққан әріптесім Ұлағат Арғын қазір бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын. Ұлағат, өзің айтып берсең. Расыменде министрдің айтуынша ел бойынша қызылшаға қатысты жағдай әлде күрделі, әсіресе балалар арасында өршіп тұр. Бүгінге дейін республика бойынша 19 мыңға жоқ жағдай тіркелген. Оның 82%-ы 14 жасқа толмағандар екен. Вирус қазір еліміздің 4 өңірінде өршіп тұр. Олар 2 мегаполис Шымкент пен Алматы, Жамбыл облысы мен Алматы облысында ауырғандар көп. Бас дәрігер вирустан құтылудың жалғыз жолы екпе алу екендігін айтады. Бұл дәрі біздің елімізде 10 жыл бойы пайдаланады екеміз. Осы бір вакцинамен 10 жыл бойы балаларымызды егіп келе жатырмыз. Осы 10 жылдың ішінде осы екпеге қандай да бір балалардың арасында қиын жағдайлар алғаннан кейін. Сондай-ақ еліміздің бас дәрігері кеше ғана Алматыдағы өрттен зардап шеккен науқастың жағдайын білу үшін ауруханаға арнайы барды. 27 жастағы қала тұрғынының денсаулығын жақсы деп бағалады. Қазір қаладағы шұғыл көмек көрсету ауруханасының токсикология бөлімінде ем қабылдап жатқанын еске саламыз. Одан бөлек денсаулық сақтау министрі журналистерге берген сұхбатында Алатау ауданында 500 орынға арналған инфекциялық аурухана салынып жатқанын да мәлімдеді. Жұқпалы аурулар ұлттық ғылыми орталығында ғылыми зерттеу және оқу орталықтары, зертханалар, медициналық университеттердің кафедралары орналасатын болады. Жаңа мекемеде жұқпалы аурулар, пульмонология және фтизиатрия саласында сапалы медициналық көмек көрсетіледі. Зерттеулер жүргізіліп, мамандар оқытылады. Озық медициналық технологиялар пайдаланылып, дәрілік препараттар сыналады. Еліміздің бас дәрігері Ажар Ғиниаттың Алматыға жұмыс сапары жаңа ғана аяқталды. Бүгін ол қаладағы медициналық нысандардың басшыларымен кездесті, үкіметтік емес ұйым мүшелерімен жолықты және науқастарда жеке қабылдады. Жиын кезінде көтерілген мәселелер мен қаралған сұрақтарда министр үкімет деңгейінде қарастыруға уәде етті. Әріптестер, әзірге ақпарат осындай болды. Рахмет, Ұлағат. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Ұлағат Арғын болатын.